Сіздермен бірге Тика Кизе. Бүгін біз машина жүретін Майнкрафтта салатын боламыз. Достар, мен тамағыма назар аудармаңыздар. Және де достар, біз ойынымызды бастаймыз дегендей, достар, сіздер лайктарыңызды аямай басыңыздар. Және де подписаться етіп кетіңіздер. Комментарий жазуды мүлдем ұмытпаңыздар. Және де біз кеттік. Достар, міне біз қазір машина салатын боламыз. Ол мынау сияқты өткен жол серияда емес, ол кәдімгі жүретін машина. Көлік. Так, достар, біз екі типа дөңгелек қылдырамыз. Любой блок қоясыздар, бұның орнына өздеріңіз білесіздер. Және ұшамыз да. Достар, істейміз. Және де наблюдатель қоямыз да. Және де достар. Достар, мен дұрыс жасамадым бұны, по идее. Достар, мен тамағым ауырып тұр. Және де достар, соңғысы ес қоясыздар да, және де біздің көлігіміз жүреді. Бірақ достар, біздің көлігіміз жүргенде ана машина соқсады. Оны дәлелдейін сіздерге, жүретін көлігіміз. Отырамыз көлікке және де жүрейік. Достар, біз соқсамыз, сіздерге айттым. Бірақ көлік жүріп тұр. Достар, сіздер лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, достар.